Ассаламу алейкум достар. Сіздермен бірге ауыл лайф, Бетбараш Әлібек. Бүгін сенбі, демалыс. Бетбараш күнделікті қан алу, мал емдеу, вызыптарға бару жұмыстарынан кейін өзіміздің демалысымызда бір өзіміз және бала-шағамыз қуантайын деп балықтан шашлик және бір уха істеп жіберейін дегенбіз. Мына балықтың басы мен құйрық бөліктерінен уха істейміз. Марин жаңа ғана осы жарты сағаттай бұрын маринаттап қойдым. Енді бір жарты сағаттан кейін жайлап бастаймыз. Балық қары кетсе бір сағат жетеді. Достар, бұл жолы балықты қарапайым маринаттай салдым. Яғни қара бұрыш, тұз және пиязды езіп жақсылап араластырып қойдым. Енді шашлик жасау барысында қосымша соустарын және приправаларын жағып отырамыз. Оны алдағы уақытта қазір көреміз. Неге ухаға керекті заттар турап болдық. Енді жайлап бастай береміз. Газымызды тұтатып, балықтарды сала береміз. Бетін жауып, қайнаған күтеміз. Көмірді жанып, жайлап дайын болып келе жатыр. Достар, ухамыз қайнады, көбігін аламыз. Көбігін алған соң отын басып қоямыз. Неге отын басып қойдық. 5-10 минут қайнағаннан кейін көкөністерді сала береміз. Мінекей картопты, пиязды, сәбіз және қызанақты салдық. Енді осыны 20 минуттай қайнатамыз, жарты сағат. Дәмдеуіштерін қосамыз. Лабыр жапырағы, бүтін қара бұрыш, одан кейін тұзын саламыз. Иіс керемет шығып жатыр. Алла қаласа 11-15 минутта дайын болады. Оған дейін далаға кеттік, шашлик дайындаймыз. Достар, шашликқа соус дайындаймыз. Ол үшін уханың сорпасына чили кетчупынан кішкене қосамын. Одан кейін шашликтің приправасын шамалы қосып, соус дайындап аламын. Өзімнің ұнайтын соус осы. Осыны шашликқа жағып отырамын.
есік жақтан тұрып